Кеш жарық ардақты ағайын араға тура бір апта және бір күн салып апта бағдарламасын қайта ұсынбақпыз. Қазір әдеттегідей өткен аптадағы маңызды оқиғаларды жіпкетізіп қорытынды жасаймыз. Елдегі және өңірдегі жаңалықтармен тікелей эфирде бөлісетін Байболат Бектемірұлы алдымен кезекті аңдатпаға берейік. Әскерлер мен құтқарушылардың кезекті легі үйлеріне аттанды. Тасқын кезінде тер төккен әр азаматқа облыс әкімі алғысын білдірді. Әскерге бара жатып қашып кеткен жігіттер әлі табылған жоқ. Мамлют ауданының тумалары ұсталса, 5 жылға дейін мерзімге сотталуы мүмкін. Отан қорғаушылар күні қарсаңындағы дәстүрлі дода. Петропавлда теріскелік білекті палуандардың басын қосқан Қызылжар барысы турнир өтті. Құрметті көрермен, бүгін мереке отан қорғаушылар күні. Бағдарламаның басында елім деген ерлердің барлығын осы атаулы датамен құттықтаймыз. Жігіттердің ерлігі еңбегі баршамыз үшін қашанда бір төбе. Олардың күш жігері табиғи апат кезінде маңызды рөл атқарды. Сол үшін бас ие алғыс айтамыз. Енді өткен аптаға шолу жасайық. Жалында жігіттер демекші дүйсенбіде қиын қыстау шақта еңбек еткен әскерлер мен құтқарушылар жайлы сюжет ұсындық. Жақында теріскеліктер батырлардың кезекті легін үйлеріне шығарып салды. Салтанатты шарада облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жігіттерге алғысын білдірді. Бұл жандардың барлығын батырларға балауға болады. Қостанайлық, астаналық және түркістандық 110 әскери мен құтқарушы өміріміздегі тасқын кезінде күн түндеме тер төкті. Соңғы аталған облыстың мамандары аймағымызда тура бір ай еңбек етті. Өлкемізге алғашқылардың қатарында жеткен жігіттер 5 ауданға бөлініпті. Жалпы 56 адам, 9 техника осы Солтүстік Қазақстан облысына келдік. Бірінші сәуірден бастап осы Солтүстік Қазақстан облысының бірнеше аудандарында жұмыс атқардық. Су тасқынына қарсы іс-шараларды жүргізу, салдарын жою, қауіп төнген елді мекендердегі азаматтарды, тұрғындарды эвакуациялау осындай жұмыстар атқардық. Болған аудандарымыз Тимирязев ауданы, Тайынша ауданы, Қызылжар, Есіл, Айыртау аудандары. Теріскедегі тасқынға бейжай қарамаған түркістандық жігіттер болсын, өзгелер болсын, құрмет қошеметке лайықты. Қазғатар сап түзеген әскерлер мен құтқарушылардың алдында аймақ басшысы сөз сөйледі. Ғауез Нұрмұхамбетов әр азаматқа алғысын білдірді. Қиын кезінде бүкіл Қазақстан біздің облысқа көмек көрсетуде. Еліміздің 8 өңірінен 1700 адам келіп тасқынмен күресті. Сіздерге ақ жол тілеймін. Отбасыңызда амандық, бақыт пен береке орнасын. Адал еңбек еткен баршаңызға тағы алғысты білдіремін. Жолдарыңыз болсын. Табиғи апат адам күшіне бағынбағаны рас. Дегенмен бұл жандар адам шығынына жол бермеді. Қарғын судың аумағын арттырмады. Облыс әкімі әр ұжымды алғыс хатпен марапаттады. Салтанатты шарада ардагерлер атынан Жангелді Тәжин сөз сөйледі. Ағамыз батаға бергісіз ізгі тілегін білдірді, алғысын айтты. Халқымыз от пен судан сақтасын деген сондай табиғи апатта ел қорғаны сарбаздар келіп бізді қорғадыңыздар. Елдің қорғаны екені, елдің сарбазы екені дәлелдедіңіздер. Аябай еңбек еттіңіздер. Ендігі тілегіміз мемлекет алдындағы, отан алдындағы, халқымыздың алдындағы азаматтық парыздарыңызды абыроймен аяқтап, елдеріңізге аман есен жеткізуге тілектестік білдіремін. Ақжол тілеймін. Рахмет әріңізге. Өңірімізде тасқын қаупі сейілген жоқ. Сондықтан аймақта өзге облыстардың 30 өкілі мен 10-нан астам техникасы қалады. Жағдай тұрақталған соң олар да үйлеріне қайтпақ. Қиын қыстау шақта зардап шеккен жандарға көмек беру мол сауап. Ақайындар өлкесіне жан жақтан гуманитарлық көмек әлі де келіп жатыр. Өткен аптаның басында өңірімізге сонау жер жәннаты Жетісу облысынан жылу жетті.
Жомарт жандар аянып қалмаған, жүздеген шақырымды еңсерген көліктерде қажетінің барлығы бар. Солтүстік Қазақстан облысына қол ұшын созған өңірлердің қатарына Жетісу облысы да қосылды. Жер жәннаты саналатын аймақтан өлкемізге азық-түлікпен қатар тұрмыстық заттар және тағы да басқа керек жарақ тиелген жүк көліктері жетті. Елімізде болып жатқан жағдайға байланысты Жетісу облысында қалыс қалып жатқан жоқ. Бүгінгі күнде Жетісу облысының тұрғындары атсалысып, бір жағыдан бас шығарып, бір жерінен қол шығарып, көмектерін көрсетіп жатыр. Қазір гуманитарлық көмек 40 тоннаға жуық қалып келінді солтүстік Қазақстан облысына су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарына. Жалпы су тасқыны басталғалы Жетісу өңірінен еліміздің су басқан аймақтарына 190 тоннадан астам гуманитарлық көмек жеткізілді. Бұдан бөлек жұртшылық түрлі қайырымдылық қорларына да жылу жіберген. Көмекті жинауға Аманат партиясының облыстық филиалы, мемлекеттік органдардың қызметкерлері, мәслихат депутаттары, кәсіпкерлер белсенді қатысты. Бұл гуманитарлық көмек Жетісу жұртшылығынан шын жүректен жіберіліп отыр. Игілікті іске мүмкіндігі шектеулі жандар да белсенді атсалысты. Сондай-ақ Ажар тігін фабрикасы, Қазақстан халқы ассамблеясы, қарапайым адамдар да өз үлестерін қосты. Біз осылай біріккен кезде ғана барлық қиындықты жеңіп шығамыз. Соңғы 2,5 аптада солтүстік Қазақстан облысына 1300 тоннадан астам гуманитарлық көмек келді. Оның барлығы Радуга серіктестігіндегі қабылдау орталығында сұрыпталады және ресми беру нүктелеріне жіберіледі. Оның үшеуі Петропавлда орналасса, қалғаны Қызылжар ауданында орын тепкен. Солтүстік Қазақстан облысында да жомарт жандар баршылық. Қызылжар ауданында Семипалатная деген аядай ғана ауыл бар. Көпшілік жақсы білу тиіс. Бұл елді мекенде бірнеше үй тасқыннан зардап шекті. Кейбірі тұруға жарамсыз. Осыны жергілікті дихан ескеріп жұмысшысына баспана сатып берді. Әріптесім толығырақ айтсын. Мына менің артымда тұрған үйде Фазыловтар жанұясы 6 жыл тұрған. Баспана су тасқынына шыдас бермей, қабырғалары опырылып, бір сөзбен айтқанда үйдің түгі қалмапты. Екпінді суға шыдас бермеген үй саманнан салынған екен, тұрғызылғанына 70 жылға жақындап қалыпты. Әбден тозып тұрған үйді қарғын су бүйірінен тесіп өткен. Тесік үй жамап жөндеуге келмейді. Бұл Фазыловтардың бұрынғы алмынау қазіргі үйі. Қазіргі үйді жергілікті кәсіпкер беріп отыр. Үй жаңа емес екені түсінікті, бірақ бүтін әрі жылы дейді тұрғындары. Үш бөлмелі баспанаға Фазыловтар бір апта бұрын орналасқан. Вот это дом, он на продаже стоял. Бұл үй бір жыл бұрын сатылымға қойылған екен. Салынғанына 40 жылға жақындаса керек. Өзімізге ұнады. Қазір ішін жайластырып жатырмыз. Қора қопсы да бар екен. Азын-аулақ малымыз бар. Біздің жағдайымызды түсініп, қол ұшын созған жандарға алғысымды білдірем. Осы ауылда қаншама жыл тұрсам да мұндай топан суды бірінші рет көрдік. Баспана 800 мың теңгеге сатып алыныпты. Жомарт кәсіпкер Ләззат Жакеева. Іскер келіншек егіншілікпен және мал шаруашылығымен айналысады. Дмитрий Фазылов 7 жылдан бері осы кісінің қол астында жұмыс істейді. Кәсіпкер осындай қиын сәтте отбасын қолдаусыз қалдыра алмадым дейді. Дима у меня 7 лет вот будет в мае 7 лет как работает. Дмитрий Фазылов бізде механизатор болып қызмет атқарады. Су тасқыны бірлігімізді арттырды. Жұмысшылар бірлесіп тасқын кезінде ауыл тұрғындарына көшуге көмектестік. Жиһаздарын көтерісіп, малын шығарыстық. Семипалатный ауылында 90 үй болса, қарғын су соның 12-сін басқан. Зардап шеккен тұрғындардың барлығы бір жылғы төлемдерін алды. Ендігі кезекте үйді бағалайтын комиссия мүшелерін күтуде. Қалғандар пока комиссиядан кейін ойланып қалай болатын. Или үй алама, или ремонт жасайма ол үйді. Бізде мына опорный сетті үйді сатылады, может сатып алам үйді. Сондай пока ойлары бар, но пока комиссия бәрін шешпейді олар. Ештеңе айта алмайды. Дүйсенбіден комиссия келеді, үйлерді қарайды на пригодность. Сосын уже ар жағын шешеміз. Қызылжар ауданында биыл 1500-нан астам үйді су басқан. Күрделі кезеңде біреулер көмек қолын созып жатса, енді біреулер қалтаға қол салып жатыр. Баяғы алаяқтар жайлы тағы айтамыз. Олар ешкімді аямайды. Лас қолмен табыс табу үшін тіпті 90-дағы қартты да алдаудан тайынбайды. Міне, осындай қулар тасқыннан зардап шеккен теріскейліктерді тақырға отырғызу әбден мүмкін. Осыған байланысты полицейлер аса мұқият болуға шақырады.
Интернет алаяқтарда аяушылық деген қасиет мүлде жоқ. Олар қорасында жалғыз малы бар жанды да шалқадан түсіру әбден мүмкін. Осыны ескерсе, қазіргі таңда тасқын кезінде зардап шеккен жандар сан соғып қалу әбден мүмкін. Қуанышымызға орай облысты әлі көңілге қаяу салар фактор келмеген. Мұны тілшілерге криминалдық полиция басқармасының аса маңызды істер жөніндегі аға жедел уәкілі Виталий Почернин айтты. В социальных сетях появилась ссылка о том, что мошенники звонят от имени государственных органов и просят сообщить. Әлеуметтік желіде қолар мемлекеттік органдардың өкілі ретінде тасқыннан зардап шеккен адамдарға хабарласып, келіп түскен СМС-ті хабарлау жайлы ақпарат тарауда. Мұндай дерек біздің облыста тіркелмеді. Осы орайда халық қайтарымыз бар. Төлем мен өтемақы мемлекеттік органдарға бару немесе ресми көздер арқылы ғана тағайындалады. Ешкімге келген кодтарда жолдаудың айтудың қажеті жоқ. Соңғы уақытта күмәнді қаржылық жобаларға қатысу жайлы хабарламалар көбейіп кетіпті. Адамдарға ақша ауадай қажет кезеңді алаяқтар жақсы білет, сондықтан өздерінің жоспарларын ұсынады. Жертвой такой схемы стал 38-летний житель областного центра. Петропавл қаласының 38 жастағы тұрғыны осындай әдіс арқылы құрыққа түсті. Наурыз айында ол YouTube-та инвестиция салып, ақша көлемін молайту жайлы хабарламан көрет. Сілтемеге өтет деректерін ұсынат. Артынша телеграм арқылы хабарласқан адамның айтқандарын орындай. Яғни 990 мың теңге аударады. Бастапқыда салым өсет, бірақ қала тұрғыны қаржыны шығара алмайды. Осыдан кейін ғана алаяқтарға алданғанын түсінеді. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 254 интернет алаяқтық фактісі тіркеліпті. Ал өткен жылдың сәйкес кезеңінде 243 жайт анықталған. Өкінішке қарай, осы сандар қоғамның әлі де сенгіш екенін аңғартады. Ал Айыртау ауданында әпке мен бауыр өздеріне қол салды. Дүйсенбіде баршамыздың қабырғамызға қайысты. Желіде желді ескен ақпарға сүйенсек, бір жарымдағы баланы тәрбиелеп отырған 22 жастағы қыз жеке үйдің қорасында асылып қалған. Жаға ұстатарлық жағдай оның 17 жастағы інісіне ауыр деген көрінет. Ол орманда бой тасалап, суицид жасаған. Марқұмдар ата-әжесінің қолында тәрбиеленіпті. Әкелері өмірден өткен, ал аналары қоныс аударған. Қайғылы жайтқа қатысты полиция тергеуді бастады. Құқық қорғау органдары осы фактіні растады. Енді өткен аптаның екінші күні сейсенбіге көшейік. Жұманың басында өңір жетекшісі Ғауез Нұрмұхамбетовтің төрағалығымен облыстық әкімдіктің отырысы өтті. Алқалы жиында өңірдің әлеуметтік экономикалық даму жоспары кеңінен қаузалды. Сандар жіпке тізілген жиын жайлы әріптесім толығырақ баяндасын. Облыстағы мал шаруашылығы өнімінің көлемі 3,5% артқан, сүт өндіру 12,6%, жұмыртқа 7,8% өскен. Алайда Жамбыл ауданы сүт өндіру бойынша алға бетме сүрепов жұмыртқа өндірісінде соңғы орында келеді. Ал өңірдегі ет өндірісі тіптен 4,4% азайып кеткен. Өңірлерде бірқатар ауданда ет өндірісі төмендеп кеткен. Атап өтер болса, Мамлют ауданында 16,4%, Қызылжарда 16,2%, Уәлихановта 10%, Айыртау ауданында 11,1%. Жамбылда 9,9%, Тайыншада 4,7%, Ақжар ауданында 1,1%, Мағжан Жұмабаевта 1,9% азайған. Ал қаңтар наурыз айларында облыста 177,1 миллиард теңгеге өнеркәсіп өнім өндірілген. Жалпы өнімнің 71,7% Петропавл қаласында шығарылған. Соңғы 3 айда облыс орталығында өндірілген өнім көлемі 126,9 миллиард теңгені құраған. Алайда Мамлют, Мағжан Жұмабаев пен Тайынша, Аққайын аудандарында бұл саладағы көрсеткіште көңіл көншітпейді. Облысқа инвестиция тартуға тоқталар болса, қаңтар-ақпан айларында өңірге 96,6 миллиард теңге инвестиция қойылған. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 48,8% көп. Инвестиция бойынша бірқатар ауданда теріс динамика байқалады. Мәселен, Ғабит Мүсірепов ауданында 85,5%, Мамлютта 40,2%, Жамбылда 14,3%, Айыртау ауданында 11,8%, Тайыншада 6,6%, Мағжан Жұмабаевта 4,6%, Аққайыңда 4,3%, Қызылжар ауданында 1,6% төмендеген. Ал құрылыс
саласында атқарылған жұмыс 4-8%-ға өскен. Ақжар Темирязев пен Есіл Уалиханов және Ғабит Мұсреп пен Шалақын аудандарында оң динамика бар. Ал Айыртау, Аққайың мен Қызылжар Тайыншада керісінше құрылыс көрсеткіші төмендеп кеткен. Өңірде қаңтар-наурыз айларында жалпы ауданы 28508 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Экономика басқармасы басшысының есебінен кейін Хауиз Нұрмұхамбетов облыстың экономикалық көрсеткішін артқа тартқан бірқатар ауданның әкімдерін тыңдады. Аймақ басшысы тез арада ет өндірісін көбейтіп, жіберілген олқылықтарды түзетуді тапсырды. Барлық тауар өндірушілерімен тығыз жұмыс істеп, қандай мал қайдан әкелетініне дейін жоспар құрастыруларыңыз керек. Жарты жылдықты қорытындылағанда бұл мәселеге қайта ораламыз. Егер аудан әкімдері ет өндірісін арттыра алмаса, тәртіптік жаза қолдануға мәжбүр боламыз. Әр айды қорытындылау кезде сіздердің қандай қордан көрсеткішті қалай өсіретіндеріңіз туралы жоспарларыңыз болуы керек. Өңірде машина жасау саласында 59 миллиард 100 миллион теңгеге өнім құрастырылған. Қаңтар-наурыз айларында машина жасау кәсіпорнының тапсырыс портфелі 52.6%-ға өсіп, 97.8 миллиард теңгені құраған. Аймақ басшысы осы көрсеткіштің төмендеп кетпеуін қатаң бақылау керек екенін тапсырды. Сондай-ақ облыс әкімі инвестиция тарту жұмыстарын қолға алуды ескертті. Қазір өңірде жалпы сомасы 620 миллиард теңгеге 36 жоба жүзеге асырылып жатыр. Нәтижесінде 6000-нан астам жұмыс орнын ашу жоспарланған. Биыл 36 жобаның 15-і пайдалануға беріледі. Инвестиция көлемі шамамен 48 миллиард теңгені құрайды. Тұрақты 1000 жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Жиында өткен 3 айдағы облыс бюджеті де қаралды. 1 сәуірдегі көрсеткіш бойынша өңірдің жергілікті бюджетіне 31 миллиард 814 миллион теңге түскен. В областной бюджет поступило 17 миллиардов. Облыс бюджетіне 17 миллиард 886 миллион теңге түсті. Бұл көрсеткіш жоспардың 108% орындалғанын көрсетеді. Қала және аудан бюджеттеріне 13 миллиард 933,4 миллион теңге түсті. Бұл жоспардың 113,8%. Бюджеттің шығыс бөлігі 100%-ға орындалған. Алайда 34,5 миллион теңге игерілмей қалды. 1-90-ның қорытындысына сәйкес Солтүстік Қазақстан облысы республика өңірлері арасында бюджетті игеру бойынша жетекші орынға ие болды. Өкінішке қарай Қызылжар ауданындағы Прибрежный ауылы әлі топан судың ортасында тұр. Халыққа қиын болды. Емін-еркін көлікпен қатынап үйренген тұрғындар қазір қайықпен жүруге мәжбүр. Бұл жерде құтқарушылардың еңбегі зор. Мамандар ағайынды әрлі-берлі тасып, кезекті мәрте өлшеусіз еңбек сіңіруде. Прибрежный аралға айналғалы қашан, жан жақтан қаумалаған қарғын су ауылды өзгелерінен кесіп тастады. Мұнда барлығы 567 үй болса, соның 225-ін су басқан. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындар қаладағы жатақханалары мен туысқандарын паналауда. Су тимеген үйлердің иелері отбасыларымен осында. Қазір ауылда 2000-ға жуық адамның 1000-нан астамы тұрып жатыр. Солардың бірі Әлік Мұрсәлім. Судың қаттылығынан дамбаны тесіп шығып, Озерныйға су кірді. Екі көшенен жақ, мұн жақты екі, төрт көшені басты. Сол су басқаннан кейін мектепте біз бір күн болдық. Бүкіл халықты мектепке апарды. Сол дамбаны тесіп шыққаннан кейін. Сонда болдық бір күн, содан кейін бізді эвакуация етті. Бешкүлге бардық. Бешкүлде тұрдым, қалада тұрдым. 10 күннен кейін үйге келдік. Қайықпен бізді шығарады, қайықпен кіргізеді. Әлік Мұрсәлім сияқты ауылда біраз адам қалада жұмыс істейді. Жұмысшы қауым қалада керек жарағын алғысы келген азаматтар бергі жаққа қайықпен жеткізіледі. Су көлігінің 5-еуі бар. 2-еуі ауыл тұсында тұрса, қалғаны қала жақтағы жағаға байланған. Елді мекенге бағытталған гуманитарлық көмек су көлігімен жеткізіледі. Қайыққа 5 адам мінеді, одан көп отырғызуға болмайды, аударылып кетуі мүмкін. Моторлы қайықты құтқарушының өзі басқарады, осылай күніне бірнеше рейс жасайды. Ат шаптырым аралыққа қайықпен 20 минутта жетеді екен. Тұрғындардың барлығын уақытылы тасымалдауға тырысамыз, міндетті түрде жерет кегіземіз. Қатты жел тұрса, адам тасымалдауды доғара тұрамыз, өйткені қайық аударылып кетуі мүмкін. Наталья Петрова қалада жұмыс істейді. Деген жерге уақытында жету үшін бұрынғыда емес 2 сағат ерте шығады екен. Жұмысқа бара жатырмын, осылай күнде қатынап жүрміз. Басында судан қорқушы едік, қазір үйреніп қалдық. Осы ретте күні-түні еңбек етіп жатқан құтқарушыларға ризашылығымды білдіремін.
Ауылдан қайық таңғы 6-да шығады. Кешке қаладан қайтқан адамдар үйлеріне жетіп үлгереді. Біз кездестірген адамдардың арасында жағада қалып қойғандары жоқ. Көп дегенде қайықты 5 минут күтеміз дейді. Бер жаққа өткен тұрғындар қалаға қалай жетеді деген сұрақ туындайды. Біразы Бескөлге қатынайтын автобуспен жүреді, кейбіреуін туыстары алып кетеді екен. Ал қалғаны жағада қалдырған өз көліктерімен жетеді. Айта кетейік, көліктер күзетіледі. Құтқарушылар демекші, құтқару жұмысы барысында бірнеше солтүстік қазақстандық маманды ит қауыпты. Жануарлардан зардап шеккен жандарға дәрігерлер көмек қолын созған. Мұндай сәтте ақылатты абзал жандардың жәрдем аса қажет. Себебі тіс тиген жер дер кезінде өңделмесе асқынып, іс насырға шабуы әбден мүмкін. Жыл басынан бері 236 солтүстік қазақстандық құтырма дертінің алдын алу мақсатында дәрігерлерге жүгінген. Науқастардың 150-ден астамын ит қапқан. 70-ке жуығы мысықтан, біреуі түлкіден, 6 адам жылқыдан, 5-еуі тышқан мен егеу құйрықтан қауіп көрген. Құтырманың алдын алу мақсатында өзгелеріне қарағанда Ғабит Мүсірепов ауданының тұрғындары мамандарға көп жүгініпті. Мұнда 18 жағдай тіркелді. Айыртауда да аз емес, 11. Өзгелеріндегі сан 5-тің шамасында. По всем случаям құтырма ауруына қарсы көмек көрсету туралы өтініштердің барлығына эпизотиялық және эпидемиологиялық тексерулер жүргізілді. Мамандарға жүгінген 236 адамның барлығы екпе алды. Құтырма орталық жүйке жүйесін зақымдайтын вакцинамен басқарылатын зоонозды вирустық ауру. Клиникалық симптомдар сатысында одан болатын өлім-жітім 100% құрайды. Адамдарға құтырма вирусы көп жағдайда иттен жұғады. Су тасқыны кезінде иттер өздерін құтқарған еріктілер мен құтқарушыларды да қапқан. Мамандарға осылай деп 14 адам жүгінген. Қорытындылай келе, биыл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда құтырма ауруына қарсы ем іздеп келгендердің саны едәуір өсіп отыр. Так, за истекший период 24 года. Өңірде құтырма ауруына қарсы көмекке жүгінгендер саны 11,8%-ға өсті. Негізі бұл аурудың емі жоқ. Сол себепті вакцинамен дерттің алдын алуға болады. Профилактикалық екпені адам ағзасы жеңіл қабылдайды. Осы кезде дұрыс әрі дәруменге толы тағам жеп, ішімдіктен бас тарту қажет. Ит қапса, мысық тістесе, немесе күдік туындаған тағы басқа жағдайда мамандар дененің сол бөлігін кем дегенде 15-20 минут бойы сабынмен жуып, жараның шетін 70%-дық спиртпен немесе 5%-дық йодтың басымен өңдеуге кеңес береді. Кейін медициналық мекемеге бару керек. Адам басына қиындық түссе, түрлі жағдай орын алуы мүмкін. Ақындар көсіле жыр жазады, суретшілер қиялдана сурет салады, ал күйшілер ойға шауып домбыра шертеді. Секен Тұрысбековтің көңіл толқыны туындысын тыңдамаған жан жоқ шығар. Шығарманың өзі де атауда керемет. Бір қуантатына елімізде атақты Секендей бір туар перзенттің ізбасарлары өсіп келеді. Ағымдағы аптада дарынды жастардың басы бір арнада тоғысты. Петропавл қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде дала сазатты домбырашылар байқау өтті. Шара ұстаздар мен мектеп белсендісі Абылайхан Жоламановтың ұйымдастыруымен осымен 3-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Шығармашылық сайысқа облыс орталығы мен өңіріміздің Жамбыл, Қызылжар, Шалақын аудандарынан ат терлетіп берген жеткіншектер қатысты. Мен домбырамен бір жыл бойы айналысып бара жатырмын. Ешқандай конкурстарға қатысқан жоқпын. Мен өзім YouTube-тан үйрендім осы күйлерімді. Бүгінгі сайыс маған мен өте қобал жүздім, себебі ол менің бірінші үлкен сондай сайысым. Сондықтан мән өте ұнады. Төл өнерді түлету мақсатында ұйымдастырылған байқауға 12 өнерпаз қатысты. Жарыс екі кезеңнен тұрды. Жеткіншектердің домбыра қағыстары көз түйсіндіреді. Кіл жүйріктердің барлығы бірінен бірі озған өнерпаздар. Негізі балаларға өзінің деңгейін көрсету мақсат болды. Өзінің домбыраны қалай айтсам, домбырамен қалай ойнайтыны, олардың артистизмі, характері, осының барлығы әрине домбырашының ең басты аспектілері болады. Байқау нәтижесінде жеңімпаз болып Жамбыл ауданынан келген жас талант Нариман Лезібаев танылды. Жарыста өзін жақсы қырынан көрсеткен кешегі сал серілердің ізбасарлары өнеріміздің намысын республикалық байқауларда қорғайтын болады. Нұрасыл Ахмет, МТРК. Сәтті саналатын сәрсенбіге де келдік. Бұл жай ғана күн емес. Бірлік күні. 1995 жылдың 18 қазаны. Дәл осы датада Қазақстанда тәуелсіз елдің тұрғындарын одан әрі біріктіре түсетін мереке пайда болды. Ол 96 жылдан бастап атап өтіліп келеді. Бірақ биыл алаңдарда, аулаларда ән салынып би биленбеді.
Жұдырықша жұмылған отандастарымыз айналаны күл қоқыстан тазалап, ойымшылдықтың, достықтың үлгісін танытты. Арнамыздан алыстамаңыздар. Солтүстік қазақстандықтар бірлік күніне орай жарияланған жалпы республикалық сенбілікке қатысты. Ойғала Петропавлдың тасқыннан зардап шеккен ауданы. Қазір бір сыпыра көшемен үй ауласы құрғаған. Осыған байланысты мұнда тазалық шарасы өтіп жатыр. Оған шаһардың келбетіне бейжай қарамайтын үлкен де кіші де қатысты. Хочу, конечно, всех поздравить с праздником. Баршаңызды бірлік күнімен құттықтағым келет. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп жатқан көмекпен халқымыздың бірлігін көріп жан дүниемде жылулық пайда болды. Қиыншылық басталған сәтте еліміздің өзге өңірімен шетел азаматтары зор қолдау білдірдім. Қазір тұрғындар үйлеріне ақырындап оралып жатыр. Біз Ойқала ақшам ауданының тұрғындары өз аумағымызды ретке келтіреміз. Бұрынғыдан да көрікті бола түседі. Өйткені Ойқала біздің қаламыздың келбеті. Сенбілікке аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов қатысты. Облыс әкімі ортақ іске араласқан жандарды мерекемен құттықтады, алғысын білдірді. Басшыларымыз, сіздерді Қазақстан халқына бірлігі күнімен шынжүрекпен құттықтаймын. Бұл деген мереке енді бәріміз білеміз. Достықтың, сыйластықтың, сосын ынтымақтың мерекесі. Басшыларымызға тілейтін тек қана денсаулық, здоровье, благополучие. Сегодня я благодарен вам, что вы проявили такую инициативу. Алда көп жұмыс тұр. Аумақтарды тазалау жалғасын табады. Қазір зардап шеккен жандарға Солнечный екі ауданында үйлер салынып жатқанында айта кету керек. Мы начали строить для пострадавших 100 домов. Зардап шеккен адамдарға 100 үй салуды бастадық. Әрқайсысы 80 шаршы метрлік типтік жобадағы тағы 400-500 баспана тұрғызамыз. Бұған инвесторлар қаржы бөледі. Бірінші және екінші нарықтағы пәтерлердің тізімі де жасалды. Соларды халыққа ұсынбақпыз. Аудандарды тазарту негізгі міндеттердің бірі. Бұл іске арнайы бригадалар тартылады. Оның құрамына 800-ден астам адам кіреді. Тазарту жұмысына тартылатын бригадалар аудандардан да келеді. Жалпы республикалық сенбілік аясында облыс әкімі су көрген үйлерге бас соқты. Қазіргі таңда солтүстік қазақстандық еріктілер де ауыз біршіліктің нағыз үлгісін көрсетіп жүр. Әр түрлі жастағы азаматшалар бел жазбай күндіз-түні тер төгіп ауырды жеңілдетуде. Бірлік күні қарсаңында осындай жандармен тілдесу мүмкіндігі туды. Әріптесім Ақжүніс Мұқатай жалғастырсын. Су тасқыны халқымыздың жадында біразға дейін сақталатын оқиға болды деп айтуға болады. Астарында қаншама күлкісіз күндер мен ұйқысыз түндер жатыр. Оның ішінде еріктілердің еңбегін атап өтпесек болмас. Мәжбүрсіз өзін таларымен қиын жағдайда қалған халыққа көмектесіп, керек-жарақтарын тасымалдап жүрген волонтерлердің еңбегі ерлікке пара-пар. Это люди с добрым сердцем, очень отзывчивые, очень активные, очень позитивные люди. Біздің ұйымның өкілдері өте жауапты, белсенді әрі көңілді. Біздің өңірге қарғын су тілген мезетте еріктілеріміз бен ардагерлеріміз қол қусырып отырған жоқ. Бірден зардап шеккен жерлестерімізге қол ұшын созуға кірісіп кетті. Мемлекет басшысы айтқандай, біз мұндай қиын қыстау шақты тек бірлік танытып қана жеңе аламыз. Солтүстік Қазақстан облысының күміс еріктілері қоғамдық бірлестігінің өкілдері топан су кірген аймақтарға барып, жайтқа өз көздерімен куә болған. Население тепличное, прибрежное, нужна помощь. Тепличное мен прибрежное елді мекендеріне су кірді деген кезде қалалық жастар ресурсты орталығының өкілдерімен көмек көрсетеміз деп шештік. Аталған ауылдарға бардық. Біздің ер азаматтар бөгеттерді нығайтуға көмектесті. Тағы еліміздің өзге аймақтарынан көмекке келген әскерлерді қуаттандыру үшін тамақ дайындадық. Жылы киімдер де тараттық. Осы сәтте өзімнің жанашыр әріптестеріме зор алғысымды білдіремін. Ерікті туралы сөз қозғағанда жастар ресурстық орталығының еріктілерін ұмыт қалдыруға болмайды. Табиғи апат кезінде 1500-ден астам ұл-қыз білек сыбана жұмыс істеген еді. 13 апреля 2024 года мы открыли у себя пункт гуманитарной помощи. Біз 13 сәуір күні гуманитарлық көмек тарататын орталық аштық. Бұл қарыза 30 Заречный мен Ойқала ауданының зардап шеккен тұрғындарына жәрдемдестік. Күріш, макарон, қарақұмық және тағы басқа ең бірінші қажетті азық-түлік қорын тараттық. Табиғи апат басталғалы шамамен 3000-ға жуық түйінше көмек бердік. Су тасқыны басталғалы бір ай болса, Дариға Смайлова және оның әріптестері содан бері гуманитарлық көмек таратумен айналысып келеді. Күн-түн демей зардап шеккендерге азық-түлік таратып, керек жарағын түгендейді. Құрметті солтүстік қазақстандықтар, биылғы жылы бұрын соңды болмаған су тасқынына тап болдық. Біздің солтүстік Қазақстан облысымыз ең көп зардап шеккен аймақтардың қатарына кірді.
біздің Солтүстік Қазақстан Ассамблея жастары өкілдігінің белсенділері әлі күнге дейін су тасқынан зардап шеккен жандарға өз көмек қолын созып келеді. Бүгінгі біздің мерекеміз Қазақстан халқы бірлігі күні үлкен маңызға ие болды. Осы айтулы мерекемен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз. Бұл жандар жұмыла көтерген жүк-жеңіл сөзін ұранға айналдырған. Осы бір қолдаудың арқасында әрі қарай тынбай еңбек етуді жалғастырмақ. Құрметті көрермен, дәл қазір назарларыңызға үш бірдей бейнематериал ұсынамыз. Мереке қарсаңында әріптестерім бірнеше жерде түсірілім жасады. Бескөлде болды. Мұнда бірлік күніне орай ағаш егілді. Ал Есіл ауданындағы Корнеевкада неміс этномәдени орталығы жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар облыс орталығында шеберлер фестивалі өтті. Арна тілшілері рет-ретімен баяндасын. Мереке күні бескөлдіктерде қол қусырып отырмады. Әр салада еңбек етіп жатқан қызметкерлер мен ауыл тұрғындары Қызылжар саябағына жиналды. Бергі бетінде бір топ адам дәстүрге айналған шара ағаш отырғызуға кірісіп кеткен. Жұмыла 30 түп еңкек екті. Істің басы қасында аудан басшысы да жүр. Бүгінгі күні біз осы енді паркте ағаш отырғызу іс-шараларын өткізіп жатырмыз. Осында біз енді бас халық өкілдерін тағы да жинап, осы жерде ағаш отырғызып, біздің халқымыздың бірлігін, тұтастығын көрсетіп, әрқашан біз біргеміз. Осы қаншама осы ел басына қиыншылық туғанда, біз тек қана бірлікпен, тек қана сол қиыншылықтарды бірге өткіземіз. Соған мынау су тасқынында соны аман есен өтуіміз де үлкен дәлел. Қызу тірлікке Бескөл ауылында 30 жылдан астам уақыт бойы тұрып келе жатқан Бақыт Қаражанова да қатысты. Жасы 60-қа таяған ұлағатты ұстаз ізгі тілегін жолдады. Барлықтарыңызды сіздерді осы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Бір шаңырақтың астында достығымыз жарасып, көп ұлттар өмір сүріп жатырмыз. Сол жылдан жылға ұлтаралық достығымыз, татулығымыз нығая берсін. Елімізге бірлік, тыныштық тілеймін. Мереке құтты болсын. Елімізде бүгін біз мына жақсы бір акция қатысып отырмыз, ағаштарды отырғызып, ол бір еліміздің жаңаруының белгісі деп ойлаймын. Ашық аспан астындағы шараға этномәдени орталық мүшелерде бой көрсетті. Армян және славян ұлтының өкілдері жасыл желек отырғызып, қазақстандықтарды шуақты мерекемен өз тілдерінде құттықтады. Майсимека, Ашхатанки, Евашхатаворнери, Мичазгаин, Орне. Евес узумен болорин шнорхаворе, малискеге цик, тоника пак цицам, амбох чайери кохмиц. Ев цанканам, арох чуцюн, хаджогуцюн, хагах еркинг. Тогмар ереханер апрен, хагах ерканки так. Курмите жерлистер. Русский этнокультурный центр «Славянка» поздравляет всех казахстанцев с таким замечательным праздником – Днем Единства Народа Казахстана. Бүгін бескөлдіктер жаз бойы демалып, ашық аспан астында тынығатын саябақтарының біраз бөлігін қоқыстан тазартты. Игі шара алдағы күндері де жалғасын таппақ. Есіл ауданындағы Корнеевка ауылында 12 ұлттың өкілі тұрады. Барлығы 1000-нан астам тұрғын болса, оның 100-ге жуығы неміс. Елді мекенде Митенандер деп аталатын этномәдени орталық жұмыс істеп тұр. Атауы неміс тілінен аударғанда біргеміз деген мағынаны білдіреді. 2009 жылы құрылған ұйым даму үстінде. Наши учащиеся. Орталыққа көбінесе оқушылар келеді. Мұнда бірнеше ұйым бар. Жас буын танымдық сабақтарға белсене қатысады. Корнеевка мектеп гимназиясында 70 оқушы болса, соның барлығы орталыққа келеді. Түрлі мерекелік іс-шараларға қатысамыз. Неміс ұлтының киімдері, неміс тілінде жазылған кітаптар және көздің жауын алатын кестелер. Этноорталықта шағын музей жұмыс істеп тұр. Мұнда неміс ұлтының мәдениетіне қатысты жәдігерлер баршылық. Қорды толықтыруға жергілікті тұрғындар көмектеседі. Это называется шпрух. То есть раньше, поздние, когда переселенцы были, колонисты, по Волжье, в каждом доме висели вот такие вот панно. Ну, не только вышитые, они могли быть и нарисованы. Орталықта балаларға арналған үйірме саны 30-ға жуықтайды. Жеткіншектердің бірі спорттық шараларға қатысса, енді бірі шығармашылыққа жақын. Ортада вокал үйірмесінің мүшелері неміс тілінде достық туралы ән шырқауда. Мы пели про то, как красива наша природа.
Неміс тілінде табиғаттың сұлулығы туралы ән шырқадық. Менің де ұлтым неміс, бірақ туған тілімде көсіліп сөйлей алмайым. Үйде көбінесе орысша сөйлейміз. Мұнда аспаздық үйірме де бар. Оқушыларға дәмі тіл үйірер тағамдарды дайындау барысы көрсетіледі. Бірлік күніне арналып, өңіріміздің Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауымен жастар сарайында ұлттық мәдениет және халық шығармашылығы тауқымды фестиваль өтті. Аталған іс-шара түрлі етнос өкілдерінің басын қосты. Шеберлер ұлттық күйім, тағам мен қолөнер бұйымдарын көпшілікке ұсынды. Участвуют больше 400 человек. Бұл фестивальге 400-ден астам өнерпаз қатысып жатыр. Барлығы бірінен бірі озған өз ісінің шеберлері. Іс-шараны өткізуге бір ай бойы дайындалдық. Жеңімпаздарға әзірлеген қомақты сыйлықтарымыз да бар. Мерекеге арналып өткізілген шараға облысымыздың аудандарынан бастап оңтүстік өңірлерден келген 200-ге жуық шебер мен өнерпаз қатысты. Іс-шара түрлі бұйымдар қамтылған көрмеден басталды. Іскер жандардың еңбектері көздің жауын алады. Көрме қатысушыларының бірі Жамбыл ауданынан келген Роза Байсарина. Ол бұл іс-шараға бір ай бойы дайындалғанын айтады. Өнерлі жанның айтуынша, көрпеше тігумен айналысқанына 10 жылдан астам уақыт болыпты. Мен Жамбыл ауданынан келіп отырмын, Пресновка деген районнан. Сол бірінші мамырға ярмарка болады деп, соған бізге нелер. Мен совет ветеран, пенсионермін, совет ветеран айтқасын, осы не өзімде қол өнерімді әке алып келіп, осы көрсетейін, кісілер көрсін, таныстырайын деп. Мен бізде өзімізде районды өтіп атады осындай нелер. Мен осы нелерімді өз қол өнерімді апарам, көрсетем, уже газетке де шығарды. Сол енді пенсияда болғасын енді кішкене не ғой, керек қой, ермек керек. Әрі қарай шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Келген көрермендердің де қарасы қалын. Түскен ақша тасқыннан зарлап шеккен жандарға арналған қорға жіберіледі. Фестивальге арналып 34 нөмір дайындалған, әр ұлттың өнері дәріптілген шараға еңбектеген жас пен еңкеген кәріге дейін қатысты. Осыдан ақ еліміздегі барлық ұлт өкілдерінің бір-бірімен тату екендігін көруге болады. Қараз қаласынан, Шымкент қаласынан келді деп бәрін көріп, өнерпаз бауырларымызбен танысып жатыр. Мен өз басым Қызылжар ауданынан келіп отырмын. Мен өзім мектепте ұстаздық қызмет жасаймын. Осы 20 жыл мәдениет саласында, осы Солтүстік Қазақстанда жұмыс жасадым. Қазір міне Подгорный мектебінде ұстаз болып қызмет атқарамын. Бүгінгі тамаша мерекеге біз қазақтың қалығаны Ой жалғанай деген әнмен келіп, жаңа орындап шықтым. Облысымыздағы қоғам белсенділері, ардагерлер мен еңбек сіңірген мәдениет қайраткерлері фестивальдің құрметті қонағы болды. Олар 8 қырлы, 1 сырлы жандардың өнеріне сүйсініп, жоғары бағасын берді. Мына әсем көріністі көрген дарманда, көрмеген дарманда. Жібек жолы сән театрының өкілдері Қазақтың ұлттық киімдерін сахна төрінде күллі жұртқа паш етті. Нәзік жандылардың сөзінше, мына көздің жауын алатын киімдерді бір ай тіктірген. Солтүстік Қазақстан өңірінде көптеген отбасылар ауыр жағдайда су апаты болғандықтан, сондықтан соларға рухани күш беру үшін бүгін біз қайырымдылық акциясына қатысып жатырмыз. Жібек жолы сән театры қаңтар айында биыл Қазақстан халқы ассамблеясында біздің достық үйінде құрылған еді. Сондықтан не барлық бүгінгі қатысқан әйелдер ең басты осы қазақтың мәдениетінің арқасында басқа ұлттар біріксін деген ойдамыз. Әр қашан Қошқар мүйіз қазақстандық бренд болсын деп қазіргі киімге біз ұлттық орнаментті қолдану ретінде мәдениетті көрсетіп жатырмыз. Ауқымды көлемдегі іс-шара жоғары деңгейде өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осы сияқты фестивальдер алдағы уақытта көптеп өткізіледі. Бейсенбі петропавлдық тұрғындарды толғандырған мәселелер көтеріліп, шешу жолдары сөз болды. Өткен аптаның ортасында шаһар басшысы Серік Мұхамедиев оқушылар сарайында тасқыннан зардап шеккен қалалықтармен кездесті. Жиында бүкпесіз әңгіме болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Бірінші мамыр күні қала әкімі Серік Мұхамедиев су тасқыннан зардап шеккендермен кездесті. Жиынға құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен заңгерлер және Петропавлдың әр түрлі ауданында тұратын адамдар қатысты. Ақмарал Рүстемованың саяжайы Заречный кентінде орналасқан. Су астында қалған жазғы үйде үш адам тұрыпты. Нәзік жанды бұған дейін әкімдікке жүгініп, өтемақы туралы сұраған екен. Мен бар білген бұл театральныйдан. Одар айтты, қазір біз жылой үйдермен ғана кенет батырмыз. Сол жылой үйдерді бітіргесін, сіздермен, сіз дачындармен бәріңізді береміз деді. Оған ойындамаңызды. Ринат Мамлютовта Заречный кентінде тұрыпты. Өкінішке қарай оның да үйі су астында қалды. Проблема в том, что наши дома в поселке в основном идут либо щитовые, либо насыпные. Мәселе мұнада. Біздің кенттегі үйлердің басым бөлігі су сіңдіретін материалдардан салынған. Қазіргі уақытта олар суда тұр. Баспаналарды толық бұзса ғана кептіру мүмкіндігі туады. Осы орайда мұндай үйлерді комиссия қалай бағалайды деген мәселе туындайды. Оны уақыт көрсетеді. Барлық құжатты жинап қойдық, бір реттік төлем алдық. Егер әкімдік пәтер немесе лайықты ақша ұсынса, бұл нұсқаны қарастырып көруге болады. Толғандырған проблемалар баршылық. Тасқыннан зардап шеккендерді көбінесе үйге қатысты құжаттарды рәсімдеу мәселе салаңдатады. Дом старый, ему много лет, я родился там практически. Жил, получается, просто пристроили, еще 20 лет назад пристроили. Там печка уже, кухня получается. Ее никто не оформлял. Надо теперь решать это через судебные органы. То есть надо подать заявление и рассмотреть. Бағалау комиссиясының жұмысына және қираған тұрғын үйдің орнына баспана беруге қатысты да мәселе көтерілді. Если вы не хотите квартиру, а захотите, допустим, переехать в строящиеся дома, пәтерге емес, салынып жатқан үйге көшкіңіз келсе, сіздің қалауыңыз құпталады. Бұған дейінгі үйіңіздің ауданына қарамастан, біз баспана ұсынамыз. Әрбір тұрғын жайды залалды бағалайтын лицензиясы бар компания бағалайды. Егер нысан жарамсыз деп танылса, ол бұзылады. Қарама-қайшы жағдай орын алса, жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Сіздерге жөндеумен айналысатын компанияны ұсына аламыз. Бас тартқан жағдайда ақша банк шотына аударылады және тиісті істі өзіңіз жүргізесіз. Кейбір қала тұрғындары пәтер жалдауға мәжбүр. Қаржылық қиындықтарға байланысты олар жалдамалы баспаналарда ұзақ тұра алмауы мүмкін. Серік Мұхамедиев жақын арада қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі орналасқан нысан жанындағы жатақханадан қосымша 306 төсек орын берілетінін айтты. Төтенше жағдай жарияланған аймақтардың мектептерінде өзгерістер орын алды. Атырау, Ақтөбе, Ақмола және солтүстік Қазақстан облысының оқушылары ағымдағы және аралық бақылау тапсырмайды. 90-дық баға қорытынды баға ретінде шығарылады. Оқу ағарту вице-министрі Еділ Оспанов су тасқыннан зардап шеккен елді мекендердегі педагогтер мен шәкірттерге жеңілдіктер жасалатынын айтты деп хабарлайды Айқын кезет. Сонымен қатар мұғалімдерді аттестаттау рәсімі аясында тестілеу сәуірден тамыз айына шегеріледі және тасқын салдарынан үйлерінен айырылған ұстаздар тестілеуден бір жылдан кейін де өте алады. Қызылжардан 1000 тонна қоқыс шығарылды. Мұндай маңызды шаруа Таза Қазақстан жалпы республикалық акциясы аясында тындырылды. Бұл шара аяқталған жоқ. Осыдан 3 ай бұрын басталған игі іс мамырдың ортасына дейін жалғасады. Қоршаған ортаның, қаланың тазалығына бейжай қарамайтын жерлестеріміз әр сенбі және бейсенбі күндері білек біріктіріп айналаны күл қоқыстан арылтады, ағаштар отырғызады. Өткен аптаның бейсенбісіне таяу Петропавлда жоспарланған сенбіліктің кезектісі ұйымдастырылды. Оған 5000-нан астам адам қатысты. Күллі қоғамды ойландыратын мәселе. Еліміздегі жастар арасында асқазан мен ішек жол аурулары белең алып барады. Петропавлда оңтүстік Астанадан арнайы келген гастроэнтеролог дәрігер қабылдау жүргізді. Сюжетке назар салыңыздар. Елімізде ішектің қабыну аурулары жиілеп барады. Ұзаққа созылған күйзеліс, вирустық инфекциялар мен дұрыс тамақтанбаудың кесірінен дерттің өсу көрсеткіші жоғарылауда. Мұны өңірімізге оңтүстік Астанадан келген гастроэнтеролог дәрігер Айнаш Танабаев айтып отыр.
У нас обращаются пациенты с различными патологиями, как и с патологией. Науқастар бізге әр түрлі патологиямен хабарласат. Мысалы, асқазан жарасы, түрлі гепатиттік вирустармен, ішектің қабыну аурулары. Күніне осындай мәселемен 5-10 науқасты қабылдаймыз. Бүгінде ішек жарасы мен крон ауруы секілді екі түрі көп кездеседі. Алғашқысында тек тоқ ішек зақымданса, екіншісінде ас қорыту жүйесінің кез келген бөлігі зақымдануы мүмкін. Қателеспесем, соңғы жылдары ойық жаралы колитпен 7000-дай, ал кронмен 2000-ға жуық адам тіркелген. 16 жылдық тәжірибесі бар дәрігер қаламызға кеше келген. Бүгін облыстық ауруханада ем алып жатқан науқастарға жеке қабылдау жұмыстарын жүргізді. Арасында арнайы емес жаралы колит дертімен 4 жыл бойы күресіп келе жатқан қала тұрғыны Айгүл Ахметова бар. Емханада 4 жыл бойы ем алып келе жатырмын. Әр ай сайын осы неге жатып, ауруханаға жатып ем аламын. Кешегі күні Аягөз Сәлімгереевна маған хабарласып, осы Алматыдан спикер келетіндігін айтты, және консультацияға келдім. Ауруым бойынша нақты жауап алғым келеді, және де осы ауруды жеңіп шығуға болам екенін білгім келеді. Бүгінде бұл патология 40 жасқа дейінгі адамдардан жиі анықтала бастапты. Балалар мен жасөспірімдердің де арасында деңгейі байқалады. Кеселге шалдықпау үшін дұрыс тамақтануды қолға алу керек екені бәріне түсінікті. Дегенмен қарапайым ережені сақтамай, еміздеп аурухананың табалдырығын тоздыратындар азаймай тұр. Қоса кетейік, күннің екінші жартысында арнайы келген маман өңір дәрігерлеріне шеберлік сағатын өткізбек. Жерлесіміз Нұрғожа Қайпанов Стамбулда өтетін лицензиялық турнирде белдесет. Яғни шілденің соңында Франция астанасында басталатын Олимпиада ойындарында бақ сынау жолдамасына таласа. Бұған дейін теріскелік Толағай Бішкекте өткен Азия чемпионатында ирандық балуанға есе жіберген болатын. Айта кету керек, бұл 4 жылдықтың басты додасына лицензия берілетін соңғы жарыс. Өкінішке қарай, әлі кеуде қағып марқаюға себеп жоқ. Бүгінгі күнге дейін солтүстік қазақстандық спортшылар тек 2 жолдама еншіледі. Оның өзі велошабандоз Алексей Луценкоға тиесілі. Енді жұманы қорытындылайық. Облыс әкімі Ғауезнұр Мұхамбетов су басқан Былғары кенті Ойғала және Тепличный ауылында болып тасқыннан зардап шеккен тұрғындармен кездесті. Халыққа баспана алу және жөндеу жүргізу ережелері бойынша түсініктемелер берілді. Қазір бұл аудандарда тазалау жұмыстары басталып кетті. Былғары кенті мен Ойғалаға қалпына келтіру және жөндеу жүргізу үшін механикалық бригадалар мен техникасы бар бекітілген аудандар келе бастайды. Келіп үттелі көрді. Сондай-ақ өңір басшысы Солнечный екі ықшам ауданындағы зардап шеккендерге арналған тұрғын үй құрылысын бақылады. Жергілікті он құрылыс компаниясы Қазақстан халқына қорының қаражатына 100 үй салуды. Сондай-ақ Каспи 300 үй салуды. Қазақмыс корпорациясы 100 үй тұрғызуды жоспарлап отыр. Қаланы қалпына келтіру демекші, бүгінде шаһардың Ойқалы ықшам ауданында су сору жұмысы қызу жүргізіліп жатыр. Бірнеше тегеурінді сорғы сатып алынған. Солардың көмегімен ауданды тасқыннан арылту жауаптыларға жүктелген маңызды міндет. Арна тілшісі Гүлден Сембаева тасқын басқан жерлерде болып жағдаймен танысты. Қуанышымызға орай өңірімізде тасқын тартылып келеді. Мұны облыс орталығындағы Ойқалы ықшам ауданына барған жан бірден аңғарады. Су әжептәуір төмен түскен, назар аударарлық мәселе көше бойларында, үй маңдарында кішкентай шалшық қалып, ұзақ уақыт кетпеуі мүмкін. Бұған жол бермес үшін жергілікті билік су сору жұмысына кіріскен. Бірнеше тегеурінді сорғы сатып алынды. Гүрілдеген заманауи құрылғылар сағатына бәленбай текше метр тіршілік көзін Есіл өзеніне қарай бағыттайды. Мы проводим работы по откачке воды по улице Потанина. Біз қазір Потанин көшесінің бойында су сору жұмысын жүргізіп жатырмыз. Іспен 10 адам айналысуда. Жылжымалы 8 мотопомпамыз бар. Бұл жерде біз жалғыз емеспіз. Қазір аудандардан бригадалар келіп жатыр. Біз біріксек, ортақ істі аз уақыттың ішінде тындырамыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, Петропавлда өзге өңірдің мамандары әлі жүр. Мәселен, Ойқалада жергілікті құтқарушыларға жетісулық жігіттер қол ұшын созып жатыр. 305 әскери қызметкер, 305 әскери қызметші және 15 біріккен техника келді. Қазіргі таңда осындай зардап шеккен маңайлардағы жанындағы күл қоқыс суларды тазарту немесе бұзылған заттарды обратно артып, КамАЗ-дарға артып, сонда жіберу мақсатында осы әр қаланың осындай поселоктар бар емес пе, ауылдарға жіберіп жатыр. Қазіргі таңда 3 команда 3 жерде
осы қаланың ішіне және қаланың сыртына зардап шеккен аумақтарға көмектесу мақсатында жіберіліп отыр. Жігіттердің қалпына келтіру жұмысымен айналысып жатқанына 3 күн болды. Жоспар бойынша 2 тәулік ішінде ойқалады жағдай оңалады. Мамандар осындай істі жалғастырса, күллі Петропавлда табиғи апаттың ізі де қалмайды. Өңірде 22,7 миллиард теңгенің жобасын жүзеге асыру жоспарлануда. Бұл туралы ЛС ақпараттық порталы жазды. Жұмыс істеп тұрған кәсіпорын базасында коммуналдық қалдықты жинау, сұрыптау және қайта өңдеу мәселесі қарастырылып жатыр. Тұрмыстық қатты қалдық төгетін жаңа полигон пайда болады. Және қуаттылығы жылына 70 мың тонна қоқыс өңдеуге жететін кешен салынуы мүмкін. Оның аясында экология үшін пайдалы бірқатар бастама қолға алынбақшы. Жоба 2026 жылға дейін іске асырылады деп шамалғануда. Нәтижесінде 300-ден астам жұмыс орны құрылады. Естімеген елде көп. Жақында Петропавлда соңғы бірнеше жылда тіркелмеген сомдық оқиға орын алды. Қарағанды облысына азаматтық борышын өтеу үшін аттанған 2 солтүстік қазақстандық пойыздан қашып кетті. Яғни жігіттер әскерден жалтарды. Осы үшін іздеу салынып қылмыстық іс қозғалды. Енді Мамлют ауданының тумалары темір торға тоғытылуы мүмкін. Өткен аптаның соңында біз арнайы ақпар алдық, сонда жігіттердің әлі де табылмағаны айтылды. Өзімнің егеменді мемлекетінің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Әрбір тепсе темір үзер азамат еңсесін тік ұстап сарбаз ретінде ант қабылдауы қажет. Дана халқымыз ер міндеті ел қорғау деп бекер айтпаған, алайда арамызда мұны қаламайтын жастар бар. Олар түрлі себеппен әскерден жалтарады. Бұған етіміз үйреніп те қалды. Бірақ жақында Петропавлда орын алған жағдай кез келген жанды таң қалдырады. 2 жігіт әскерге бара жатқан жерінен қашып кетті. Оқиғаның жай жапсарын толығырақ баяндайық. Қоғамның қызу талқысына түскен жастар отан алдындағы борышты өтеу үшін Қарағанды облысындағы 85-510 әскери бөліміне аттануы тиіс еді. Қолда бар дерекке сүйенсек, 2003 және 2004 жылы туған жігіттер кешкілік уақытта жергілікті вокзалға жетіп Самара Қарағанды пойызына отырған, сосын қатарластарын тастап рұқсатсыз вагоннан шығып кеткен. Қас пен көздің арасында із суытқан жастарды жауаптылар байқамайда қалған. Аталған дерек негізінде арнайы бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Іздеу жарияланды. Қазір қоғам арасында 2-3 пікір айтылуда. Кейбір жандар жігіттердің әлі ант қабылдамағанын алға тартып, олардың әскери міндетті емес екендерін жазуда. Мәселенің бүге-шүгесін түсіну үшін Петропавл гарнизонының әскери прокуроры Миржан Қасымжановпен жүздестік. Шенді заңда жазылғанды жіпке тізді. Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілер мәртебесі туралы заңына сәйкес әскери қызметке шақырылған жергілікті әскери басқару органының әскери қызмет өткеру орнына кету туралы тиісті бастықтың бұйрығы шыққаннан күннен бастап әскери қатарға шақырушылар әскери қызметші мәртебесін алады. Қалалық басқармадан шақырылып, әскерге бара жатқан жерінен қашып кеткен жігіттер әлі табылған жоқ. Іздеу жалғасуда. Олар қолға түскен жағдайда бірнеше жылға сотталуы мүмкін. Аталған дерек бойынша Ақмола гарнизонының әскери полиция басқармасы мен қылмыстық кодексінің 441 бабы 2 бөлігімен қарасты қылмыстық іс қозғалды. Бүгінгі таңда қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Аталған бап 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Мұндай жағдай жиі бола бермейді. Әскери прокурор соңғы 5 жылда тіркелмегенін айтты. Қоса кетейік, қазір елімізде көктемгі әскерге шақыру науқаны жалғасып жатыр. Алдағы айда аяқталатын науқан қорытындысында 600-ге жуық солтүстік қазақстандық сарбаз атануы тиіс. Сенбіні де қорытындылайық. Көкейде жүрген мәселелер ведомство басшысына жетті. Өткен аптаның соңында солтүстік қазақстандықтар еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова мен кездесті. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Облысқа жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова келді. Ол өңір басшысы Ғабес Нұрмұхамбетовпен бірге су басқан аудандарды аралап, зардап шеккендерге жасалып жатқан жағдаймен танысты. Өңір басшысы мен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі ең бірінші болып Allegium Electric компаниясының Петропавл электротехникалық зауытына барды. Кәсіпорын 2021 жылы ашылған. Қазір мұнда 200 адам жұмыс істейді. Олардың тең жартысы Қазақстанның өзге өңірлерінен қоныс аударғандар. Зауыт осы жылы жалпы көлемі 11 миллиард теңгеге тауар өндіруді жоспарлап отыр. Өнімнің басым бөлігі ТМД елдеріне экспортталады. Уральск, допустим, европейскую часть Российской Федерации, также страны СНГ полностью поставляют. А мы вот уже азиатскую часть именно Российской Федерации. Да? Осыдан кейін Ғабес Торсанұлы мен Светлана Жақыпова Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барып жұмысшылармен кездесті. Бұл кәсіпорында қазіргі таңда 710 адам жұмыс істейді. Довести до вас поручение главы государства. Мен бүгін сіздерге мемлекет басшысының берген тапсырмасын жеткізу үшін келіп тұрмын. Біз атаулы әлеуметтік көмектің төлем мерзімін ұзартамыз. Сонымен қатар мүгедектік мерзімі де 1 шілдеге дейін ұзаратын болады. Тұрғындарға ешқайда барудың қажеті жоқ. Өңірдегі су тасқыны кезінде серіктестікте жұмыс істейтін 60 адамның үйіне су кірген. Қызылжар су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бас директорының айтуынша кәсіпорын оларға барынша қолдау көрсетіп жатыр. 60 наших коллег. 60 әріптесіміздің үйі су астында қалды. Біздің серіктестік олардың әрқайсына 100 мың теңге көлемінде бір реттік төлем жасады. Сонымен қатар 2 аптаға төленетін демалыс бердік. Және алдағы уақытта олардың үйлеріне жөндеу жұмыстары жүргізілетін болса, техника мен құрылыс материалдарымен көмектесуге әзірміз. Бұдан соң министр Светлана Жақыпова Петропавлдағы Ойқала ауданына барды. Мұнда 1383 үй су астында қалған болатын. Қазір су кетіп жатыр. Арнайы жасақталған бригадалар зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру жұмыстарын бастап кетті. При содействии еще 11 районов нашей 11 ауданнан бізге мамандар көмекке келіп, арнайы бригадалар жасақталды. Іске барлығы 700 адам жұмылдырылған. Зардап шеккен аудандар учаскелерге бөлініп, әрқайсына жауапты мамандар бекітілді. Ойқала ауданынан су әлі толық кеткен жоқ. Қазір кейбір зерттеліп, мүлікті бағалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Содан соң қалпына келтіруге жататын баспаналарда жөндеу жасалады. Ал тұрғын үй жарамсыз деп танылса, онда жаңа баспана беріледі. Ойқала ауданынан кейін министр Светлана Жақыпова Мансап орталығына барып, электронды үкіметтің мобильді қосымшасы арқылы су тасқынынан келтірілген залалды өтеуге өтініш беру алгоритмінің тұсаукесерін өткізді. Бұл қызмет түрі Қазақстан Республикасының әділет министрлігімен бірге жасалды. Бұл арқылы сіз шағын сауалнамадан өтуіңіз керек. Барлық жеке деректерді толтырасыз. Тұрғындар көп құжат жинап, кезекте тұрып, қиналмай-ақ өтініш береді. Тиісінше бұл халық пен қызметкерлердің де уақытын алмайды, керісінше жұмысын жеңілдеді. Өтінішті Егов Мобайл мобильді қосымшасы арқылы беруге болады. Қосымшада тұрғындар келтірілген залалды тізімдейді. Бұлар тұрғын үй түрі, құрылыс түрі, қаза тапқан мал саны, жеке мүлкі, қосалқы шаруашылық. Сервис су тасқынынан зардап шеккен өңірлерде тұратын Қазақстанның барлық азаматтары үшін қолжетімді. Қазіргі таңда жалпы Қазақстан бойынша 21642 отбасы тасқын судан зардап шеккен. Олардың ішінен 14000 отбасы бір реттік төлемді алған. Содан соң өңір басшысы Ғабес Нұрмұхамбетов пен министр Светлана Жақыпова Мағжан Жұмабаев көшесінің бойында орналасқан жатақханаға барып, тасқын судан зардап шеккен тұрғындармен кездесті. Нысан 244 адамға шақталған. Мы около дамбы прям живем. Под гора. Да. Наша дамба не прорвала. А вот где-то там вот оттуда. Там сверху прошло, мы пролетаем постоянно, да. Смотрим, вода сверху только прошла. И вот как мы, и дед после больницы, я после инсульта, мы воспитываем правнучку. Внучка умерла, ей 13 лет. Как нам, кто нам ремонт будет делать? Мы будем делать, все. Не переживайте. Жатаханада уақытша тұрып жатқан тұрғындар министрге өздерінің көкейінде жүрген сауалдарын қойды. Егер оценщиктер тұруға жарамды десе, біз қайда барамыз, соны білмеймін. Жаңа айтып қой, кім Серік Мақсұтұлы, өзіңіз жауап беріңіз тағы. Тұруға жарамды болса, бәрібір ол жерге ремонт жасалады. Сөзсіз ғой, ол ремонтты негізі қалалық бюджет арқылы жасалады. Оценка арқылы смета береді сізге. Сол сметаның арқасында неше миллион болсын теңгені жазып береді ғой. Сол ақшалар бөлініп, сіздіге
механизированный бригада болсын. Егер өзіңіз айтсаңыз, мен өзім ремонтын жасайын десеңіз, өзіңіздің шотыңызға береді ол ақшаны, өзіңіз ремонтыңыз жасап, сол жүйеге кіресіздер. Жатақхана тұрғындарымен кездескеннен кейін Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова Солнечный екі шағын ауданындағы тасқын судан зардап шеккен тұрғындарға салынып жатқан үйлердің құрылысымен танысты. На сегодняшний день қазіргі таңда 10 жергілікті мердігер ұйыммен келістік. Барлық үйлер бір типті, 3 бөлмелі, 80 шаршы метр. 25 сәуір күні құрылыс жұмыстары басталған болатын. Мұнда 500-ге жуық маман жұмыс істеп жатыр. Қазір 31 үйдің қабырғасын көтеріп жатырмыз. Барлық материал жергілікті өнім. Жоспар бойынша алғашқы 100 үйді маусым айында тапсырамыз. Ары қарай министр Светлана Жақыпова Қарасай стадионында орналасқан гуманитарлық көмек тарту пунктіне барып еріктілермен жүздесті. Кейін министр мен өңір басшысы тасқын су кезінде баспанасынан айырылған Касагор тұрғындары Валерий және Людмила Беленкамен кездесті. Олар алғашқылардың бірі болып сатып алынған пәтерге көшіп кірді. Будем надеяться, что у вас теперь будет все прекрасно и хорошо. Да, благополучно. Не ожидали. У нас в этом году золотая свадьба. Вот нам подарок. Спасибо большое. Айта кетейік, қазіргі таңда Петропавлда су тасқыны кезінде баспанасыз қалған отбасыларға 7 пәтер сатып алынды. Отан қорғаушылар күні қарсаңындағы дәстүрлі дода Петропавлда теріскелік білекті палуандардың басын қосқан Қызылжар барысы турнирі өтті. Онда үздіктердің үздік анықталып, шілде айында ұйымдастырылатын республикалық жарысқа жолдама алды. Арна тілшісі Нұрасыл Ахмет жалғастырсын. Облыс орталығында қазақ күресінен Қызылжар барысы турнирі өтуде. Барлығы жарысқа сайдың тасында іріктелген 32 палуан қатысуда. Жігіттер әр аудан намысын ту етіп, жарыс жеңімпазы болуды көздейді. Іріктеу кезеңінен іркілмей өткен екі саналақ шілде айында өтетін Қазақстан барысы республикалық сайысында теріскі намысын қорғайды. В нем принимают участие такие именитые. Бұл жарысқа атақты палуан әлем чемпионы Алтынбек Аусағитов қатысуда. Өңірімізде төл күресімізді дамыту үшін ауқымды жұмыстар атқарылуда. Қазірдің өзінде облыс бойынша мыңға жуық бала қазақ күресімен айналысады. Болашақта Алтынбек сияқты чемпиондар шығатынына сенім мол. Бірінші болып жігіттер жеребе тартты. Палуандардың қарсыластары белгілі болды. Бос кілемге бірінші болып қызылжарлық Әділет Мырзаш пен Уәлихандық Қанат Өмірзақ шықты. Белдесу басынан жігіттер жеңіске жетуге ұмтылды. Бәсеке тартысты өтті. Кездесу басында қызылжарлық қарсыласына ұтымды әдіс жасап, жамбас ұпайына ие болды. Осы ұпай кездесу тағдырын шешіп, қызыл берендегі палуан жеңімпаз атанды. Белдесу жақсы өтті. Ол қарсыласым ағамыз болады бізге. Бізге біз алда тренировка істеп жүрміз. Бұл күні мен сильнее оказался. Қазақстан барысы болға. Сосын дзюдо спортынан әлем чемпионы және олимпиада чемпионы болға тырысамын. Уақыт өткен сайын кіл мықтылар анықталуда. Кездесулер тартысты өтуде. Келген көрермендердің де қарасы қалын. Жалпы өнерімізде қазақ күресі қарқынды дамып келеді. Шығып жатқан чемпиондар да аз емес. Төл күрестен облысымыздың бас бапкері Төлеген Жетісбаевтың сөзінше, солтүстік қазақстандық палуандар бүкіл республикалық рейтинг бойынша үздік үштікке кіреді. Былтыр ғана теріскейден қазақ күресінен алғашқы әлем чемпионы шықты. Биылғы таңда көшпенділер ойын болады Астана қаласында қыркүйек айында. Сол жерге біздің облысымыздан, клубымыздың атымыздан үш балуан қатысады. Оның бірі Қайырбек Батырхан, екінші Қалымбек Еркебұлан. Жалпы командалық жарыстарды қарасақ, біз елімізде облысымыздың балуандары жеткен жетістіктері Қазақстан кубогы бар командалық жарыста. Үш жыл қатарынан үштікте болдық. Төрт жылда бір рет болатын фестиваль дейді ойындары, ақбидай ойындары бар, халық ойындары бар. Сол жерде біздің палуандар, осы қызылжарлықтардың палуандары Қазақстан бойынша командалық есепте екінші орын алғанбыз. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз атанған палуан алтын белбеу мен 500 мың теңгеге ие болады. Қызылжар барысы турнирінің жеңімпазы кешке таман анықталды. Ол еліге мақтаулы Алтынбек Аусағитов. Жерлесіміздің жауырыны жерге тимесін. Қасиетті Уәлиханов ауданының тумасына алдағы додаларда сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, осымен апта бағдарламасының кезекті шығарылымы аяқталды. Сіздермен келесі жексенбіде дәл осы уақытта МТРК арнасында жүздесеміз. Жүздеріңізден күлкі кетпесін.